Өңірге жұмыс сапарымен Қазақстан Республикасының ауыл шаруашылығы вице-министрі Аманғали Бердалин келді. Ол кешегі семинар тренинг қатысушыларымен бірге өңірдегі нысандарды аралады. Елдің түкпір-түкпірінен жиналған арнайы делегация Аққайың ауданы Аралағаш ауылындағы солтүстік бройлер серіктестігінде болды. Меймандар құс фабрикасының жұмысымен танысты. На сегодняшний день вот то, что они говорят, в принципе, оборудование соответствует тому, чтобы производить и 20 тысяч тонн мяса. Ауыл шаруашылығы вице-министрі Аманғали Бердалин елімізде кәсіп ашып, немесе оны дамытқысы келетін азаматтарға түрлі мүмкіндіктер жасалған дейді. Егерде айналысамыз деген шаруаларға барлық мүмкіндік бар екен көрсетіп отырмыз. Оның мынау бірінші қаражат керек болатын болса, қаражаттың біз тәсілін көрсетіп отырмыз. Мына СПК арқылы осындай жаңағы 2,5%-бенен 10 жылға 5 миллиардқа дейін сіздерге қаражат береді. Бірақ оның тиімділігі, оның қалай сіздерге жүзеге асырасыңдар, оның бәрін біздер қадағалаймыз, сосын оның результаты болу керек деп жатырмыз. Айта кетсек, солтүстік бройлер серіктестігі өткен жылы іске қосылды. Қазір мұнда 200-ге жуық адам жұмыспен қамтылып отыр. Орташа жалақы 250 мың теңгені құрайды. Жоба құны 7-де 8 миллиард теңге. Оны жүзеге асыруда мемлекет субсидиямен көмектескен. Фабрика заманауи құрал жабдықпен жабдықталған. Мұнда 6 нысан бар. Құс етін өндірудегі жылдық қуаттылық 10 мың тоннаны құрайды. Гүлден Сембаева, Александр Янсен, МТРК.